Қазақтың Мерлин Монросы Мадина Садуақасова жуырда сүйікті жарымен Индонезияға барып демалып қайтқан болатын. Ол жақтан алған әсермен бөліскен әнші шығармашылығына кірісуге дайын екенін айтты. Шет елге барып бір шабыттанып алдым, бір серпіліс алдым, бір күш алдым. Өйткені ол жақтың мүлдем ауа райы басқаша, ол жақтың мүлдем мәдениеті басқаша, барлығы басқаша. Сондықтан да мен сондай бір әдемі бір көңіл күймен, әдемі күш қуатпен жаңа жұмысты бастауға дайынмын. Садуақасованың жақсы демалғаны байқалып ақтыр. Себебі бүгін Гәккук кезет сайтында жаңа әні жарық көрді. Ол «Періштем» деп аталады. Жаңа әнін жарыққа шығарған әншінің киелі сахнада жүргеніне де аз уақыт болмапты. Алда 20 жылдық, алда үлкен турне облыстарға. Енді сәл сайлау болғандықтан сәл тоқтатылды. Негізі 4-ші наурыздан басталады деп жоспарлап едік. Сайлау біткеннен кейін, 20-сынан кейін Құдай қаласа, біз бастаймыз турнені. Осындай айтулы датасымен біз де құттықтаймыз. Айтпақшы, жаңа әнді Гәккук кезет сайтында тыңдап қана қоймай, оны өздеріңізге жүктей аласыз.